Алды ма? Менімше бұл бірінші Наурыз күні өте ерекше күн. Перзент адам болғаннан кейін бірімізге біріміз ренжіп жүр деген өнепейін дұрыс емес. Кешірім айтуымыз керек. Істеген жақсылығымызға алғысымызды айтуымыз керек. Мен мына Медеу ауданының ардагерлер кеңесінің атынан Отан соғысына қатысқан Медеу ауданында бүгінгі күні 71 аталарың бар. Аналарың бар. 71 тұратыршы мұнар жерде. Ата сақауланып қалдым ғой. Иә, 40 бапсаймыз ондай жерде. 71 Отан соғысына қатысқан ардагерлер бар. Президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бір сөзінде жеңіс күніне арналғанда осындай сөзі бар еді. Егер де сол қырғын соғыста 45-ші жылы жеңіске жетпесек, біздің бүгінгі тәуелсіздігіміз болар ма еді? Болмас па еді деген әңгіме болған тұғын. Кеше ғана 23 февраль болды. Бұрынғы Қызыл армиядың құрылғанына 100 жыл болды. Бұл біздің календарда қызыл даты болмаса да атап өтіліп кетті көп жерлерде. Жастардың алдында осы кісілер барып сөйледі. Соғыс болмасын деген тілек айтты. Бүгін біз оны қорытынды жасап президент өткіздік. Тағы да айтатыным, әлде де осы кісілер дендері сау болып алдымызда жүре берсе, жастардың алдында сөйлеп, ақылын айтып тұрса, әсіресе сол жеңіс қалай түсті, оған қазақ халқы қандай ерлік жасап қатысты деген сөздер айтса, біздер мыңда бір рахмет деп алғысымызды айтқанымыз дұрыс шығар деп ойлаймын.